ЛРТ құрылысын аяқтау үшін тағы 150 миллиард теңге керек. Жүрісті жеңіл болған мен жолы ауыр жобаны аяқтауға қаражат жетпей жатқан көрінеді. Бұл туралы көлік министрі Марат Қарабаев айтты. Жыл басынан бері ЛРТ құрылысына 52 миллиард теңге бөлінген. Аспалы жолды салуға келесі жылы тағы 45 миллиард теңге қарастырылады. Айта кетсек, ЛРТ-ның жалпы ұзындығы 22,4 шақырым. Жеңіл рельсті трамвай желісі бұл жолы сәтті аяқталса, бас қаладағы әуежай мен нұрлы жол теміржол вокзалы залын байланыстырмақ. Бұл істе қытайлық компания тартылған. Келес жылы құрылыс монтаждау жұмыстарын жалғастыру үшін шамамен 45 миллиард тенге бюджеттік қаражатты талқылап жатырмыз. Қазір бұл жерде 1500 адам жұмыс істеп жатыр. Жұмыс көлемі арта түссе, яғни ұжым шыдас беріп, құрылыс монтаж жұмыстарын жеделдете алса, қосымша 150 миллиард тенге сұраймыз. Бірақ нысанның негізгі аяқталуы 2025 жылға жоспарланған.